сәлеметсіздер ме? Менмен бірге корей тілін оқуды жалғастырайық. Бүгін біз... Қазір кітапты көрсетейін. Біз мынау алдыңғы сабақтың тапсырмасын орындап, одан кейін бүгінгі сабаққа көшетін боламыз. Алдын біз осы шақ, яғни осы шақтағы қазір болып жатқан, әлі бітпеген іс-әрекетті өткен болатынбыз. Енді мына жерде мысалдан қарасаңыз, қазір не істеп жатырсың дейді. Чигу моё, пиано роль чигой сойо. Яғни қазір ол пиано тартып отыр. Яғни әлі бітірген жоқ, ол әлі пианинасын тартып отыр. Енді мына сұрап жатыр, мына жерде уже дайын тұр, мына жақта етістіктер, соларды пайдаланып сөйлемді құрау керек еді. Чигу моё, қазір не істеп жатырсың дейді. Мына кісі суретке қарасаңыздар, жуынып жатыр, яғни ол сесухада. Сесу хаго иссойо, яғни қазір жуынып жатырмын. Әлі ол жуынып біткен жоқ, әлі жуынып жатыр. Йоджун моё, хангугоры пеуго иссойо, яғни әлі де корей тілін оқып жатыр. Корей тілін оқуды бітірген жоқ. Ульон шига чигун кумбурулео, аньо, пабы мукко иссойо. Қазір онлайн деген кісі сабақ оқып отыр ма дейді, жоқ, ол сабақ оқытқа жоқ, ол қазір тамақ жеп жатыр дейді. Мосул чатко исосойо, нені іздеп жатқан едің дейді. Папчирил чатко исосойо, яғни бұл өткен шақтағы ұзақ уақытта болған іс-әрекет, бірақ сол кезде ол мысалы хабарласып қалған или көріп қалған сол әлі бітпеген кез еді. Өткен шақтада біз оны қолдана аламыз. Енді бүгінгі біздің тақырып past perfect tense дейді. Ағылшын тілін білсеңіздер оны жақсы түсінесіздер, ал егер де білмесеңіздер, онда бұл жаңағы бізде қазақ тілінде мысалы қазір түсіндірмесін айтатын болсам, өткен шақта бір нәрсені істедіңіз, бір периодта, және ол уже бітіп қалды, яғни қазір онымен айналыспайсыз, немесе бір жерде тұрдыңыз, қазір ол жерде тұрмайсыз. Сол нәрсені айтқан кезде, мен сол жерде сонда істеген едім, мен сол жерде болған едім дегенді айтқан кезде past perfect tense-ті қолданамыз. Ол кезде жаңағы кәріс тілінде сын есімге және етістікке ас, ососоя, ососоя немесе ососоя деген жалғауды жалғаймыз. Енді мына жерде мысалы мигуге казасоя дейді, яғни Америкаға, Америкада болған едім дейді. Яғни ол уже Америкада емес қазіргі уақытта, бірақ бұрын болған, соны айтып жатыр. Джунгуге сарасосоя, мен Қытайда тұрған едім дейді. Яғни қазір ол басқа жақта тұрады, Қытайда тұрмайды, сол өзінің бұрын тұрған нәрсесін айтып жатыр. Абоджига тұң-тұң асосойо, әкем толық еді, яғни ол қазір әкесі толық емес, қазір арықты, сол бұрын болған нәрсені айтып жатыр. Мына жерде түсіндірмесі бар. Мына жерде қарап, егер өздеріңіз оқысаңыздар, мен сіздерге қазір өзінің түсіндірмесін айтайын. Жалпы бұл бір нәрсені, немесе бір ситуация, яғни өткен шақта болған ситуацияны соны айтқан кезде, яғни ол қазірге дейін жалғасып жатқан жоқ, яғни ол уже басы бар, аяғы бар іс-әрекет өткен шақтағы, қазір ол жалғасын тапқан жоқ, яғни сіз қазір басқа нәрсемен айналысып жатырсыз. Сол нәрсені бұрын өткен шақтағы нәрсені айту үшін осы past perfect tense-ті қолданамыз. Енді бұл жаңағы қарши жалғаулар, асусойо, осусойо деген жалғаулар жалғанат дедік. Ол мына жерде қай кезде асусойо, қай кезде осусойо, соны айтайық. Жалпы етістігіміз, егер де алдыңғы дауысты дыбысы а немесе мынаны о деген әріптер болатын болса, онда асусойоны жалғаймыз. Мысалы мына жерде сальда дегенде а тұр ғой, сол үшін сарасусойо, яғни сол жерде тұрған едім деген. Ал егер де а және о болмаса, онда барлық басқа жағдайларда мысалы о келсе, мысалы и келсе, ол кезде ососойоны жалғаймыз. Мысалы мокта дегенде о келіп тұр, яғни ососойоны жалғаймыз да могососойо болады. Ал бүкіл сол хадамен бітетін сөздерде, мысалы кумбу хада деген сияқты, барлығы хесосойомен жалғанады. Кумбу хесосойо. Міне мына жерде бірнеше келтірген кадада ол міне а түбірін, сөздің түбірінде а мен жалғанып тұр. Значит, қайсын жалғаймыз? Әрине асосойоны жалғаймыз. Сонда касосойо, сада сасосойо, пеуда. Енді пеуда мына жерде у келіп тұр ғой, у келіп тұрса ол а емес, о емес, значит ол жерде ососойоны жалғаймыз. Сонда пеососойо.
Енді мына жерде сын есімдерді келтіріпті. Манта дейді. Ол кезде мына жерде а келіп тұр. Манасу сойо. Сада. Сасу сойо. Мына жерде бірақ а емес, о емес. Килда де и болса, онда осы сойын жағын. Сонда киросу сойо. А мына жақта тағы бар екен. Мына жерде и келіп тұр, ол а емес, о емес, о емес, значит, о, яғни осы сойы жалған, сонда эльгосу сойы. Ильхада, дұрыс, бірақ бұл жерде хада болғасын, жалпы сөз түбірінде, онда хэсэ сойы болып өзгереп деп айттық, яғни ильхэсэ сойы. Чинжорада, чинжоресэ сойы. Хангахада, хангахэсэ сойы. Дытта дегенде, жалпы ы деген, мына жерде енді дытта деген дымен бітіп тұр ғой, патчимыше. Бірақ бұл дыдосойо емес, ол рыға айналады, дырососойо болып өзгереді. Мына жерде мына дының орнына ры келіп тұр. Себебі бұл өз сонда мен қызылмен белгілі тұрған исключение. Орепта. Енді мынау б өзгереді, уға айналады, сөйтеді да ореососойо. Жалпы бұл жерде осылай өзгеріп исключение сөздерді жаттап алсаңыздар. Енді міне қараңыздар, сөйлемде келтірген көрейік. Мен сіздерге жалпы осындай грамматикалық форма жаттаған кезде, әр сабағымда айтам, сөзді жаттаған кезде бірден сөйлеммен жаттасаңыздар сіздерге өте пайдалы. Неге? Себебі сіз сөздің грамматикалық форманың қалай қолданатынын бірден сөйлемнен көресіз. Екіншіден сіз уже өзіңіз сөйлем құратын кезде, ол кезде қиналмайсыз. Өйткені сіз ана сөйлемге үйреніп қалғаныңызда, содан кейін қиналмайтын боласыз. Міне, тамберл анпио, темекі шекпейсің бе дейді. Сонда екіншіден жауап береді. Чаңнёнэнэн тамберл пиососойо. Кротчиман чигімін анпиойо. Яғни, алдыңғы жылы мен темекі шеккен едім, яғни шегетін едім. Бірақ қазір шекпейм дейді. Яғни, қойып кеткен темекісін. Бұрынғы өзінің тәжірибесін айтып жатыр. Йожум падайы сарами опсойо. Йорумэнэн сарами манасосойо дейді. Мен айтады, қазір кезде теңізде адамдар жоқ дейді. Жазда адамдар көп едін дейді, көп келетін дейді. Яғни, қазір жоқ, бірақ жазда жалпы көп келетін еді дейді. Мына адам айтады, жумары мохэсой, демалыс күндері не істедің дейді. Лотте олды қасосойо, ажу чемейсосойо. Мынау екінші кісі жауап береді, лотте олдыға барып қайттым, өте қызық болды дейді. Жалпы, неге бұл жерде жаңа асосойын қолдандық? Себебі, бұл жерде бұл қазір Лотте Уорлдта жүрген жоқ. Қазір уже ол өзінің үйінде немесе жұмысында жүр, уже бітіп қойған, яғни өткен шақтағы өзінің тәжірибесі. Енді мына жерде ассойо, оссойо мен асоссойо мен ососсойо не айырмашылығы бар? Яғни өткен шақ пен past perfect tense, яғни past tense пен past perfect не айырмашылығы бар? Жалпы, мынау ассойо, оссойо деген өткен шақта болған іс-әрекетті немесе ситуацияны айтқан кезде, жалпы соны айтам, мысалы, Дэн Чинін Чаңнёнэ Хангуге вассойо. Яғни, Дэн деген кісі алдыңғы жылы Кореяға келді дейді. Ол просто сол өткен шақтағын ғана айтты да, ары қарай уже информация жоқ. Ол қазір может әлі Кореяда шығар, немесе ол Кореяда емес шығар. Жалпы просто ол сондай ақпаратты берді. Дэн алдыңғы жылы Кореяға келді, болды. Өткен шақта болған просто простой ақпарат. Сонда жерде Дэн Шинін соуресо илньон сарасо. Дэн деген кісі Сеулде бір жыл тұрған еді дейді. Яғни ол жерде бір жыл тұрды. Ол может әлі тұрып жатыр ма? Әлде ол басқа жаққа көшіп кетті ма? Оны біз білмейміз. Просто өткен жақта шақта болған қарапайым әрекетті айтып тұр да. Ал мына асосойо, ососойо деген өткен шақта ол да болды, бірақ ол қазір ол нәрсе болып жатқан жоқ. Болды, бұл X, ол бітті. Ол просто история. Сондықтан мысалы мен алдында мысалы кофені көп ішетін едім, ал бірақ қазір вообще ішпеймін деген сияқты. Сол нәрсе ғой. Мысалы, сол бұрын сіз өткен шақта болды, екеуі де өткен шақта нәрсе айтып тұр да, бірақ мына просто өткен шақта ақпарат, ары қарай уже жалғасы жоқ. Яғни жалғасы бар ма жоқ па сіз білмейсіз. Ал мынау past perfect-ті оның жалғасы точно 100% жоқ. Яғни ол өткен шақта болды, бірақ қазір ол болып жатқан жоқ. Түсінікті деп ойлаймын. Енді мына жерде мынадай тапсырма бар. Осы тапсырманың орындағы кезде мына жерде уже етістіктер дайын. Просто жаңағы мен айтқан а, о келген кезде асосойын жалғап, басқа әріптер келген кезде осы сойын жалғап, осы жерге жазып шықсаңыздар болды. Сонымен бүгінгі сабағымыз тәмам.